Сәлем, қыздар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге мына антуриум гүлінің, қараңыздар, өте үлкен мынандай гигант сортын көрсеткім келіп отыр. Қараңыздар, жапырағы өте үлкен. Менің алақанымның гүлдерінің үлкендігін қараңыздар. Бұл гүл заказға келген болатын, міне, отырғызып, пересаживать етіп берші деп. Қараңыздар, өзіне арналған өте қышқыл, барлық қоспасы қосылған. Бұл антуриум гүлін айтамын ғой үнемі, өте қышқыл топырақты жақсы көреді деп. Міне, осындай, мынандай әдемі горшокқа отырды. Және мынандай фикусқа заказ берген болатын. Міне, фикус Черный принц, үлкен сорты тоже. Мына жерде де мына пестролистный, қараңыздар, ала жапырақты фикус, сортовой бұл. Және мына жерде Женский счастье. Мына жері кішкене күн тиіп, ожог алды, бірақ басқа жапырақтарының барлығы, міне, қараңыздар, өте әдемі.